Қарахан кесенесі Тараз қаласының орталығында орналасқан. Орта ғасырлық Рабат аумағындағы діни мемориалдық кешенге кіреді. Кесене Қараханиттер әулетінің көрнекті тұлғасының бірі Шах Махмуд Қараханға арналып салынған. Кесенені салушы шебердің аты жөні тарихта сақталмаған. Деректерге үңілсек, 1905 жылы оның құлаған бөлігі түгелдей бұзылып алынған. Орнына 1906 жылы жаңа кесене салынған. Жаңа құрылысты сол кездегі Ташкент ишаны Саид Бахханов қаржыландырған. Куәгерлердің айтуынша, кейінгі салынған кесене алғашқысына ұқсамайды. Қарахан кесенесі Оғыз Қыпшақ дәуіріне жататын тарихи ескерткіш болып саналады. 1902 жылы Ресей империясындағы ең тамаша сәулет ескерткіші ретінде танылды. Кесене 30 түрлі кірпіштен салынған. Бұл кесене Жамбылдың жеті ғажайыбы атты тізімге енеді. Республикалық кеңестің шешімімен кесене 1982 жылы мемлекеттік қорғауға алынған. Кесенені алғаш рет зерттеген орыс ғалымы, өнертанушы Борис Денеке болатын. Кесене туралы мәліметті «Архитектурный орнамент Средней Азии» атты еңбегіне енгізген. Тараз қаласы 1836-1930 жылдары осы кесененің құрметіне әулиеата деп аталады. 1997 жылы 2 қаңтарда Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев осы кесененің жерінде болашақта ұрпақтарға арналған ашық хатын тастап кеткен. Ол хат тек 22 ғасырда ғана ашылады. Және де биыл 2018 жылы мәдениет министрінің жарлығымен кесене қайта жаңғырып, сыртын жөнделу жұмыстары жүргізіліп жатыр.